сүйекші үшінші бөлім диуана әйелмен танысқан күні түні бойы суықтан денесі қалтырап жүруге жарамады сонан ауыл шетіндегі бала шағасы көп бір жесір әйелдің үйіне үш күн қонып әлжиді алып алды шиеттей балалар әуелгідей екі диуанадан қорқып үрпиіскенмен ала қоржының іші күлше құртқа өрік жаңғаққа толы екен диуана деген аты болмаса олардың да өздері көріп жүрген адамдардай екенін біліп бірте бірте бойлары үйрене бастады диуана жатқан үйдің әйеліне екі қадақтай үн жарты қадақтай мұз қант беріп дәліздегі алашасын сұрап алды да ертең жолға шығамыз деген түні қоржын етіп тігіп тұңғыштың басына қойды ертең ол диуанашылық жолға түседі бұдан бірнеше жыл бұрын молдадан дәріс салып кімсің қомшаның молда баласымын боп шыға келетін тоғыз жасар бала 31 жасында иығына қоржын асып қолына ақ таяқ ұстап ел елден қайыр сұрайды бір үй қалса диуананың көңілі көптіге бараулдың бар итін абалатып әр үйдің босаға салдында ақ дивана деп сарнап тапқан таянғанын қоржынға жинайды Ақшама, намба киімбе, құртпа бәрі бе берген ала береді тамақтың жегенін жейді артылғанын жетім жезірге үйлестіреді жыртығы жоқ киім болса базарға барып өткеніне сатады торғайдың шоқығанындай тістеп тырнақтап жиналған ақша терсіңген орамалға түйіліп шидем шекпеннің қалтасына түседі сол ақша ақ қар көк мұз үш ай қыста жан бағуға бала шағаң болса өзің жеті сегіз айдан кейін қайта оралғаныңша солардың ыстық тауқыметіне күнделікті талшығына жетеді ал тұңғыш кім үшін қайыр сұрайды әелі құдай сонан өз қараған басы үшін өзіне қарағанда әкесінің арып ашып тапқан табысы да қадірлі екен қой. ол марқұм әйел мен баласы үшін отқа да суға да түсті сөйтіп жүріп көз жұмды бірақ көзін ашқаннан көңілі бәсейіп жаны жасып жігері майырылған тұңғыш өмірдің мұндай бұлталаңдар жайлы ойлаған да жоқ оның бар ойы ертеңгі жол үш күннен бері диуана үйреткен түсініксіз шұбыртпа сарнау соны қайткенде де ұмытпау керек жол қандай азапты ма алыс па сол жолдың бітер кезі болар ма біткен күннің өзінде әрі қарай не істейді өмір бақи даалатып қайры сұрай береме отын олжа су қорлық азанан қара кешке дейін ақтап жүріп қоржын толған соң қонаға жай сұрап әр үйдің қас қабағына қарап осылай кезе бере ме әлде екі қолға бір жұмыс жан бағатын басқа кәсіп іздей ме тұңғыш бұл жағын да ойлап жатпады Диваналық өмірдің оң шақты күні артта қалып әуелгіде жаны шошыған кәсіпке еті үйреніп тілі жаттыға бастады диуана әйел оны жанынан тастамай, баули берді кейде ақ диуананы өз айтпай тұғышқа жүктеді Эйрен, мен қашанғы қасыңда болам, дейді ол оңаша шыққанда даусың жердің астынан естілгенде көмескі үйалмай, сампылдап қоя беру керек сөзін ұмытып қала бересің жаңағы үйдің иесі қайырды сүлесқ көңілсіз берді міне былай айт ол сөз бен сөздің арасын бөлмей біркелкі әндетіп қоя берді. «Ақ дұс, ақ дивана, Алла аяма, жетім дегенде жығылма толдым деге ме алла мұсылманға ақ аяма, Ая деген кезде даусыңы созып тұру керек ал сен аяма деп күнкете түсесің оныңды қасыңда тұрған мен де естімей қалым. қане Аяма деп созып айтшы Ай, ама, Әлі де соза түс. Айыма! Бәрі келді. Өсті байту керек. Енді де оң шақты күнді жап жақсы диуана бапшыға келесің. Құдай сүйген өнерді пенде сейлау керек, Қазір тағы сен айтасың. Жүр! Арада оң шақты күн өткінді. Тұңғыш самбылдап қоя беретін бұд. Бұрынғыдай қымсыну тұйылып дауысы ашылы түст диуанадан мақтау естеген сайын көңілі бір өсіп келесі үйге барғанда оны тоқтатып қойып дарбазадан кірген бетті өзі бастап жүре беретіні шығарды аманат кезіндегідей емес сенді оның өміріне күлкі араласты диуанадан мақтау естіп көңілі көтерілді ол бұл кәсіпті бірте бірте ұнатып ертеңгі таңның атуын кей түндері асыға күтетінде болды бір күні диуана екеуміз екі, екі ажырайық деді ек ақырыны қосарланып жүрген соң жұрт тыжырынып қалады арамызға сүт пісірімдей уақыт салып оралып отырайық ауыл сыртында кездесерміз енді елді азар қылсақ бізден кейінгілерге қиянат болады арада бір жарым ай өтіп жас диуана өз бетінше ел аралап жаңа кәсіптің жөн жосығын айыра білетін болды дегенде диуана кемпір екеуінің екі ажырасар кезінің жеткенін айтты оң солын танығаннан бері жат кісі атаулыдан алғаш рет шын мейірбандық шын жанашырлық тапқан тұңғыш мойны қатса да қанаты қатпай дүрмегінен көз жазып жалғыз қалған соң бір қырғидан жан сауғалаған бейшара торғай секілді көзі қарауытып кеп бірінші кездескен диуаны паналай кетіп еді ол диуана кемпірімен осылайша қосарланып жүре бермейтінін ерте ме оның қанатының астынан шығып өз бетінше бөлініп кете барарын біретінді. бірақ, ажырасармын ау деп ойлаған сайын бүкіл жарық дүниеде жалғыз өзі ғана қалатындай күні бұрын жаны құлазып жетімдік жапасын нақ бір енді шегетіндей іштей үгітіліп мүсәпір халге түсетін тұңғыш дивананың аузынан енді айрылысайық деген суық сөзді естігенде тырнағының астына әлдегім ине сұғып алғандай бір селт ете түсті де басын тұғжитып төмен қарап отырып қалды пәлен деп қатып де қатпады көкпеңбек дерменені бырт еткізіп сындырып алып жер шұқылай берді әлгінде өздері аралап шыққан ауыл сыртындағы төбе басында екеуі ғана бірі отырып бірі осы жерден еліне кетуге ниет етіп жаңа танысының ыүін күтіп тұр сәлден кейін диуана таспадай тартылған жалғыз аяқ жолға түсіп тұңғыштың көзі көріп құлағы естімеген ту алысқа сапар шекет. бір жусан мен бір жусанның арасында қабыр қабыр етіп ешкі сауым уақыт жүрген мына бір байғыс құмырсқа секілді Олда жер түбіндегі өтеніне өнімсіз жүріспей қимылдай береді мейлі қанша өнімсіз болсын ерте жетсін кеш жетсін мейлі әйтеуір ол өз отбасына кетіп барады емес пе ал өз отырған төбенің қай жағына құларын да кең дүниенің қай түпкірін бетке ұстарын да білмей жер ортасы осы боп шөгіп қалған бейбақтың ендігі мақсаты ендігі әрекеті ендігі күйі не болмақ басына қандай қара күн туса да ебіл дебіл еңіреп жылау мен ғана тынған Қайғырған мен қабырғасы қайысып ой толғауға өресі жетпей өскен тұңғыш дәл осы сәт өз өмірінің қор өмірі екенін тіпті ес біліп етек жапқалы диуанашылық пен ыстық қаумет тауып келе жатқан мына диуана кемпірдің өзінен әлде қайда бақытты екенін алғаш рет ой жіберіп бордай үкітілді кепе болсын шала болсын түтіні қисық шықсын түзу шықсын алыс болмақ түгілі ғұмыр бойы жете алмайтын жер шеті болсын әйтеуір өтенім бар деп көңілге тоқ жанға медеу санап жүрер жаман шаңырақ екен тірі үкен ұғынды Байығы екенбайғұс ауқашанғы тұрам басыңды көтеріп разылығыңды берсеңші деді диуана оң иығындағы қоржын сол иығына ауыстырып тұңғыш барып басын көтеріп қарсы диуанаға қарады жасаған жақсылығыңыз алладан қайтсын иманды болыңыз деді ол күбірлеп сөйтті де қайтадан төмен қарады алла бұйыртса ұшырасармыз бұйыртпаса ана жалғанда жолығармыз құдай жалғыз диуана жалғыз ел кездеспей далада қалсаң молаға түне әруақ жүрген жерден жын жыбыр бәле жала аулақ жүрет. жалғыздың жары құдай жалғыз жатар кезің көп ұйықтар алдында иманыңды үйіріп жат иманы үйірілмеген пенден ада дүниеге қабыл етпейді оны оны білмеймін ғой Ай, айтпаған екен ғой саған міне былай жаттым жаттым жанаула тұрғыза көр иншалла тұрғызбасаң иншалла ля илахи иллалла көрдің ба қиын ештеңесі жоқ қане қайталап айтшы түнгі үш аузын осы төрт жолды үйретемін деп дивона сүт пісірімдей кідіріп қалды ал қош бол енді қош қош бол кзапа дивона жүре берді де кері бұрылып кетті мына кебісті сен кие ғой деді есік құсқыны сатып күйеумен деп алдың күні сайран базарнан алған кебісті тұңғышқа ұстатып сіз, сіз өтіп аурып қаларсың байғұс болыңыз. ғпжасаңыздана жүріп кетті тұңғыш төмен қараған күйі қалып қойды жусан сабағымен шұқылап отырған қара күрең кебу топыраққа кенет әлдене тырс тырс тамып бір түйір балшық топырақ пайда болды сонан соң екінші үшінші тұңғыш олардың неден қалай пайда болып жатқанын да қыл тартқан күрін топырақты ар бері аударыстыра берді аударыстыра берді Батыста та жоқ шығыста жоқ түстікті жоқ теріскей де жоқ Аспан асты жер қуыс елден ел жерден жер кезіп ол осылайша 15 жыл бойы диуанашылық күнгішті. Қоржының екі басы мың толып мың босады байлаудағы төбеттер шынжырын үзіп кетіп талай талап талай жасылды Ашииттің иттің артын сұқ ит жалайды дегендей тырнақтап жиған ақшасын ұры қарылар тонап көп ажалдан әзер қалды Еліші ала жаман да бар жақсы да бар. Баламды қорқыттың деп талай мейірімсіздіктердің ауылдан қуып ит айтақтаған кездері де болды оның жаман шекпені желбіреп бас сауғалап қашқанына естірік төбеттердің ортаға алып тұс түст тұстан тартқылаған сәтте есі шығып ербеңдегеніне қарқ қарқ күліп тұрған кісәпірлердің бірталайын да көрді бірақ диуананың несібесі ел ішіне шашылған ол елден безеді Ертесіне қайырымды біреуге кездесіп әлгісінің бәрінұмытады Ұмыт басқа шарада жоқ оның бәрін кек тұта берсең диуана бола алмайсың диуана боларым деген ой бұның оның үш ұйықтаса да түсіне кірмесе енді оған еті үйреніп әбден бауыр басып өзге кәсіпті ұмытқан шағында мұны қоярмын деп әсте ойлаған жоқ есігінің алдына келген дивананы ешкім қумайды еш мұсылман оның маңдайынан шертпейді бай бол кедей бол жарлы бол жесір бол диванаға барыңды берсең қуыс үйден ол құры шықпау керек қайыршыдан да бетер отқа қараған сорлы болсаң бір жапырақ таза шүберек беріп құдай деген пендеге жол сілте батасын ал бата ешқашан көптік қылмайды бірақ диуаналардың жазылмаған бұл заңын әмәнда орындай беретін жұмыр басты пендеме атаңа әлет өзім де ақтап кеткелі отырмын бұлардың қайсы бірден жарылқарсың бір кетсе бір келеді пақыр ғой деп мүсіркейсің болып көрсең өзіңнен өткен бай деп ашу үстінде қуу жіберетіндер де бар кім білет, ондайлардың айтқаны бір жағынан жөнде шығар соңғы бір екі жылы жұт көбейіп елдің пейілі тарылды аш жалаңаштар қаптап диуаналар шұпырып кетті барлық адамның мінездері қандай ала болса дионалар да солай әртүрлі олардың да момыны мен кісәпірлері бар бұрын ел тоқшылық кезде лажы болса ақша яки бүтін кейім сұрап құрт май, нан пан бергендерді жақтырмай батасының жартысын жұтып бетін сипап кете беретін масайған диуаналар енді бір тоста арпа берген үйге бар білетін батасын қаптап байтатын шығарды бүгін ол қонатын үй таппады барған жердің бәрі де сорлы сен түгілі өзіміз жататын орын жоқ немесе өзің секілді екеуі жатыр қайда сыйғызамыз деп есіктерін сарт жауып бірі кіргізбейді көз байланып табан жолды көру мұң боп қалған соң тұңғыш күндерін үзіп аулақтағы бір жыңғыл қораға келді күн жылы жер құрғақ қоржынды жастанып шекпенге оранып жатса бір күнге бәле де алмайды ашық далдан өрі қораның аты қора ғой ол кіріп келгенде ойылған көнге сүрініп ет түсті астапралла деп орнынан қайта көтеріле бергенде қараңғы бір түпкірден бұл кім деп әлдекімнің шошына шыққан үні естілді қонатын жай іздеп жүрген басқа басқ жер құрып қалды жөн сұрасып тұра заман қайта ұста деген екінші біреудің қарлыққан үні тағы жетті тұңғыштың жүрегі су етіп денесі мұздап кетті қандай пәлеге тап болп ем тағы ұста деген несі менің немді алмақ көзді ашып жұмғанша болған жоқ еңгезерді екеуі жетіп келіп қауқарсыз бейшараны омар жұмар жеге алып ұрды тілге келіп жөн айтуға да мұрша бермеді дианамын деуін қашы е аңдушысың ғойір сазайыңды тартсың ндше й ә, текебай жиа еттерді тез мынаның артында кісі болуы мүмкін жылдам атқа өңгріңдер оған ейін біз жанталасқан екі ұрыға тұңғыш ешкі жыққан құрлы болған жоқ қол аяғы ауз басы байланып отыып бұтайтын дөңгідей әп сәтте домаланып жатты келесі бір сәтте атқа өңгеріліп ішек қарны солқылдап белгісіз жаққа үш ұрымен кете барды үш құса боп хан жылап барады тым болмаса бір ауыз жөн тыңдаса қайтті шіркіндер енді не істеме, қайда апараты диуана екенімді қоржыннан ақ білмей ме қораа айдаған қай құдай ұрлықтарының үстінен түсерімді білсем безіп кетпейтін беем жапан бір ау бір ауыз бір ауыз сөзімді тыңдамады ау ас су ішіп болғанда жолға шыққан үшеу түн ортасы ауғанда ат тізгіін тежеп күбір күбір ұзақ Атқа сөйлестіақа жүкқйлақтырып кекемына мына тір қалдырса кейін бә боп басы біздің кім екенімізді қайдан осы жерден құс боп барып қуғыншы әкелемін дегенше біздің де төрт аттыңды да ұстай алмас тәшкеннің жыныш базарының қай бұрышынан табыд? бір жылқының ете екеуіңе ауыр болып келе жатқан шығар шөміз бөліп артайық Атардына көлдінің тастыған тастаған тұңғышты қысқа тартқан қыларқан кенет қылт босып мұрнының ұшына тірелген жаны жай қалғандай болды бір ұшы аяқтан бір ұшы мойыннан салынып ат баурына үңілде таңылған байғұстың енді біраз жүрсе өт аузына құйылып мойын омыртқасы үзілердей еді аузынан қара су ақтарылып өлімше халге жете бергенде алланың рақымы түсіп өтірік пе шын ба деп ойланып үлгермей бір қарулы қол аттан аударып тастады аяқ қол шешілмеген дивана кескең дөмбектей жерге гүрс етіп домалап түсіп жапан далада есінен танып жалғыздан жалғыз қала берді Жуан жіңішкерсе жынш етсе жіңішке үзіледі талай жуан жіңішкерді талай жіңішке үзілді Әлініп салынып тұңғыш әлі келе жатыр қанша жаным сыр болса да осы жолы біткен шығарым. тым болмаса қара жерден көр тышқанның ініндей бір қуыс бұйырмады ау деп үмітсіз халде жатқанда бір өлтіріп бір тірілтіп тәлкекке салған тағдыр өлмұңай ғұмыр азап күресінің көбі әл алды дегендей тағы бір құтқарушысын сап еткізді ертесіне сәскеде мола қазып жүрген бір ноғай сүйекіші оны мазар шетінен тауып алды сүйекшінің үйі шақардың ең бергі шетінде екен үй деген аты болмаса бұғат бұғат аңғал саңғал есік терезесі жоқ бұрыш бұрышты өрмекшілер қаптаған әйтеуір іші қуыс есік жанындағы морошақтың былтырғы күл әлі шығарылмапты үйдегі бар дүние бір киіз бір алаша бір көрпе бір жастық Жер ошақтағы қазан қақпағының үстінде жұмыртқаның уызымен жамалған сынық кесе әрі құман ағаш қасық ағаш табақ тұр тұңғыш бұған да шүкіршілік етті өлмей тірі қалу былай тұрсын ол алғаш рет өз еркінше жатып тұратын тұрақты лыпаға бас сұқты ғой сүйекші ендігі жылы табысы мол басқа жерге кетеді сонан соң бұл там тұңғыштың өз, үйе, өз өтені болады. Өз марқұм әке шешесін мұның өз бетінше түтін түтетіп аман есен жер басып жүргенін білсе көрінде бір бір аунайтын шығар жылда құрбан айт сайын бір мал сойып құран оқытып тұрса әруақтар риза болар еді ау сүйекшілікті де ол тез үйреніп кетті қашан мола қазып көрді дейсің мұның да түрі мен сыры көп болады екен ноғай сүйекші бас аяғы бір жарым айдың ішінде оны өз секілді шебер молаш етіп шығарды бұл жерге келгенге дейін орыстардың көрін қазғам деді ол екеуі кіндікке дейін қазылған шұңқырдың ішінде түскі тамақ жеп отырып. Ұй, кісі бойы бересің, ақшасында бересіңсн да Ақша қолға нақтылы тиіп отырды бар ғой түнделетіп қаза бергің келеді ал қазақтар тө, ақша беру былай тұрсын ақыңды жейді Әр уақыт саудаға салу күпірлік дейді құдайға қарағандар ғана қолыңа не ақша не шапан ұстатады ал орыстар несін айтасың олардың жөні бөлек қой қазақтар секілді мола та жатпайды қазған молаң қала береді Әттең бір аран ашылған неменің кесірі тимегенебіде Екеуміз бірдей бірде отырамыз сөйтіп жүріп ақша бөлуге келгенде бәрін қымқырып қалады ұрлығын біліп қойсаң беті бүлк етпей көбісін қазған мен болатын дейді тіпті табыт байлаған су жаңа матаға дейін өзі алады бір күнішыдамадымтөестік те қалды бір бірімізді сылқылдатып соғып жатырмыз соғып жатырмыз иттің баласы елінде кісі өлмейтіндей ақ мұнда қаңғып неге келдің осы көрге қазір тірі көмсем де ешкім жоқтамайды деп мені шұңырға тереді өзі тарамыз бәлекен екен көзі шүңгірейіп ештеңеден тайнатын түрі жоқ тықсырып келеді Бір кезде қолымнан лып беріп шықтымда сүймен темірге жармастым. Қазір мен сені сөзімді айтып үлгертпей, әлдегім қарымнан шап етті түсті. Қойш көп айтып не керек, мола басында ақшаға таласқанымызды сезіп, екеумізді екі жаққа қуып жіберді. Мола көп болды ма? 11-12 жыл. Жұмыстың ең тыныш осы. Ешкімнен зеку орыс естімейсің, көріңді қазда тыныш ел әйтеуір сені аштан өлтірмейді көрінгенге көз түрткі боп ашылық қылғанша баяғыдан мола қазсаң осы уақытқа дейін киіміңді бүтіндеп тамсалып салып алар ең көр қазуға жап жақсы икемің бар екен дивана боп не табам деп жүрсің өзіңнің жасын нешеде қазір білмеймін білмймін қалай жас санап жүрген кім бар әке шешеңнен айрылғанда Хм. Анда жігіт болғанша дивана боп біраз жыл қырық бес елудерің арасындасың ғой ештеңе айтпайды енді теңеліп кетесің сүйекші аштан өлмейді бірақ қазақтар біреуге мола қаздыруды ерсі санып көпшілігін өздері қазады енді енді ғана үйреніп келе жатыр әттең бәрі бірдей қазір бәрі бірдей нақты ақы төлейтін болса ғой шіркін онда баяғы жерге кетемін деп нем бар ендігі жылықааның тұрғындары тұрғындарды көбейіп қалған шығар тұңғыш кішігірім осылай келді. оның диуанашылық кәсібі осылай О жаратқан ем содан бері қанша заман тұңғыш ауыр күрсініп қанша заман нерәт көрдім сенен дүние жылап туылып қорлықпен құмыр кешіп жұмсақ төсекке жамбасым бір тимей өтіп барам кетпен көтеруге қайратым жетпеген күні үмітім де сөнеді екен біреу аш біреу жалаңаш біреу тоқбіедежоққдіетті күшті құ бүгін міне бір құлашты жер бүгін міне бір құлашты жер қаза алмадым таңда атайын деген ол біреу дүрсілдей ме тағы опат болды екен сырттан дір деген дауыс ат тұяғын үйге тақалып кеп тоқтаған, белгісіз біреудің ерден дүрс етіп түсіп терезеге тақалғаны Кім бару тұңғыш үн қатпады беймезгіл кезде мазасын алғаны қынжылып киізді ашуға еініп жатырауметұңғыш бүркеулі киізді жайлап ашып терезе жаққа қарады Астапыралла әлі түн деп жатса ай боп таң атып қапты ғой күн шығып кетпегеніне шүкір. Терезенің жастығы түскені анық екен суы жел азынап соғып тұр. Бір қол мен атының шылбырын ұстаған ұзын бойлы қал шүңірек көз бір шал ішке үңіліп қапты жылы төсектен ажырағыс келмей ақ жатса да орнан амалсыз көтеріліп, үстіне шекпен кейі басты. Маған рынан тесіліп көтеріліпү қға бейданыс шылбырын бұғат ағашқа байлап есікке қарай жүрді тұңғыш етігін киіп бұрышта тұрған егеу мен ала бергенде киіз есікті желп ескізіп шалды кіріп келіп оның қарсы алдына тұра танымадың ба тұңғыш сонда ғана басын көтеріп шүңірейген көздерін алдында тұрған шалға ұзақ қадап тұрды да үнсіз басын қу тағдыр деді шал күрсініп ерте қартайып ерте мүжіліп кеткенің бе байғұс мен өмкеймін ғой өмс бй естім бар сияқты кіміңіз қайтыс болып еді болскем хал үстінде мені саған өзі Алып келмей оралма деді. Есімі өкітай. Өкітай? тұңғыш шай түскенде селт етіп шалға жалт қарады еріндері әлдене деп күбірлеп көз көбесіне көлкілдеп жасы үйіріліп ағатай деп баяғы кездегі әдетіме айқайлап жіберіп иығына гүрс құлап түсті жас балаша сол қолдап жылады өмі көй тәлтіректеп барып әзер құламай қалды Азынаған ақыреттей суық үйде екеуі ұзақ отырып өткен өмірлерін әңгіме етті көп сөйлеген өмі көй, көп ол аманат тұсауын сыпырып қараңғы түнде беталды құла түз қашып шыққан сонау кезден күні бүгінге дейін аралықты диуана болдым ендігі кәсібім сүйекшілік деп бір екі ауыз сөзбен айтып тындырды да тіктеп қарасаң кісі сескенердей сұп суық өлі жанарын үмекейден айырмай мелшиіп отыра берді үмекей сөйлеп отыр сөйлеп отыр бір кездегі өзі аңдамай айтқан жалғыз ауыз сөздің бір бейбақты қандай күйге түсіргенін енді ол күнәсін бұ жалғанда да о жалғанда да өтей алмайтынын тіпті сол күнәсін өтемек боп қолынан келер бар жақсылығын оның отбасына қанша үйіп төккенмен мына дүниенің қызығы дегенге қарсы алдында отырған адамның селт етпейтінін ендігі қалған өмірінде оған екі дүниенің бір ақ екен екенін ұғынып бойын сұп суық үмітсіз үрейлі сезім аралап өте берді үкітайдың шерәліні ақыры жеңіп тынып оны бүкіл мал жанымен өз қол астына қаратып алғанын айтқанда да енді мақсатыма жеттім бе деп көңілді бір демдегенде екі үш жылдың ішінде төрт баласы түгел шешектен дүние салып қайғыдан күңіреніп отырғанын естірткенде де енді ғұмырының базары өтіп мазары төнген шағында сонау кездегі бір жарлы шаңыраққа жасаған обалын еске алып егер сол бейшара тірі болса тауып кел жақсылығымды аямайын дүние деген жалған екен кешірім сұраймын деген жеткізгенде де ол елең етпеді мұның бәріне күректің сабы сынған құрлы көңіл бөлген жоқ ақ киім жапсаң әруақ болып шыға келетін осы бір қаншырдай қатқан жанның ішкі сарайында тап қазір не жатыр біреуге деген ыза ма кек пе өшпенділік пе ол жағы да жұмбақ боп қала өмір бақи еске алмай ақ ғұмырыңа өзіңше көңілің толып тып тыныш о дүниеңе аттана берсең пәленше өтпейді ау деп былайғы жұрт күңкілдесе де көзін айтпайды өйткені сен әлдісің. Әлсіздің күңкілін құлағың естісе де көңіліңе құйғың келмейді өзіңнің озбыр болғаныңд олардың күңкілінсіз ақ білгенсің енді өлірінің алдында тәубеге келген боп мүләйімсімей ақ асқақ басыңды имеген күйі түк сезбегендей өтуден басқа да жоқ бұл жалғанда жапа шеккен шерменде мен мүсәпірлер аз ба олардың қайсыбірін ойлайсың қайсыбіріне жақсылық жасап жарылқайсың олардың бәріне жаның ашыса өзің де шерменденің біреуі боп шыға бе өмекей бұл жайлы толғанған ойлаған сайын шаншудай қадалатын сол бір оқиғаны да өлі тірісі беймәлім аманат баланы да ұмытпақ боп талай тырысқан тіпті ұмыттым деп өзін өзі алдаған да бірақ сол қиянатының перезіден кейін жаңғырған қырсық жарадай ұмыттым деген шағында қайта тіріліп оның азабы барған сайын ұлғайып келе жатқанын сезді осының бәрін ол өзінен көріп ырымшылдығым уайымшылдығым шығар әсте сырқат үкітай олай бұлай боп кетсе ел басқара алмаспын деп жүргенінде үкітай аузынан аманат бала жайлы көңіл толқытар күтпеген сөз естіп таңданып тұрып қалды асарын асап жасарын жасаған болыс сол бір бейбақты санаулы демі қалғандықтан еске алды ма әлде төрт ұлының төрт төмпек болғанын зәбір көрген мүсәпірлердің көз жасау деп ойлады ма әйтеуір сол бір жетімді өз сияқты оның да ұмытпағанына жүрегі жарыла қуанып ат аяғы жетер жердің бәріне құлаққа қып іздеу салдыртты өлдіге санап жүрген аманат баланы ақыры тапты тапқанына қуанып өзі құстай ұшып жетіп еді ол қуанышы үндемес сүйекшінің мынандай әуселесін көрген соң су сепкендей басылды енді оған пенде атаулының жақсылығы да рақымы да қажет емес депті. мені қалай таптыңыз деп сұраған да жоқ сонан соң өмекей өз жігіттерінің ойда жоқты бір ноғай сүйекшігі кезігіп қап жылы хабардың ұшын естігеннен кейін нобайлып осы жерге екі күн жүріп жеткенін айтқан да жоқ әргеде жатқан ұрының мылтығындай қып қысқа сүймен темірді қолын алды лдысүйгішінің бұл қимылынан шошып кеткен өмекей де қоса төрегелді не болды Мұның қалай? Кеше ұмытып ол не еұм брадкнкіндік бойы қазып қойғам сәскеге дейін бітіруім керек бір қой беремін деп еді бір қой емес деберейін, берейін менмен -мен бірге жүр жоқ уәде бергім әр атын бұзбаймын ендеше ертең жүр ол болмайды дегендей басын шайқады ертең құран оқытуым керек өмікі үнсіз қалды әлден соң барып онда күтугі тұрайын елге барған соң әке шешеңе ас бергізем жүресің деді. Ас дейсіз е, тұңғыш не деп жауап берерін білмей қарап көп тұрдыау осы кісі неге мұны жақын тартады екі күншілік жерден неге іздеп келеді неге неге бар жақсылығын аямай тұр бұның да баяғы диуана кемпір сияқты шын әулей ма тұңғыш басын көтеріп үмекейге қарап тұрды да мақұл деп күбірете түстіатілеуіңді өз өтенінде әке шешесіне құран оқытып болған соң үмекей осы ауылдан бір ат сатып алып қатқақпен біраз жол ұтып қалайық деп таң қараңғысында екеуі жүріп кеткен таң атқанша көз ілмей шықса да уәде бұзбаймын деп борша борша терлегенін жамбасының шым шым етіп қайта біз сұға бастағанда елемей нәрсіз баған бойы сағырдың жерден ақымды моланы сәскеге дейін қазып бітіремн деп әбден титықтаған тұңғыштың беті қайтқан сарыба қайта құтырып түнімен сандырақтап шықты бұдан әрі кешіге бергі ауылдан жаны тынбаған өмекей сүйекшіне шидем шекпенмен қалың киіндіріп атқа көтеріп мінгізгендей зорға отырғызып әупіріммен әрең аттанған олар шығысқа қарай созылған қара жолмен қырға басындағы қорым жанына жеткенде сүйекші атын тежеді зират жанынан өткендегі әдетімен өмі тоқтап дұға қылғандай күбір етіп бетін сипап қойды бұл жерге тұңғыш талай келген талай түнегенде. алғаш қолына күрек алып қабір қазғанда бойын сұмдық үрей билеп бір екі ай бойы түсінен шошып оянып жүрген енді бәріне үйреніпті тіпті қайтып оралар оралмасы белгісіз жолға кетіп бара жатқанда осы зираттар көзіне оттай басылып көңіліне аянышты бір қимас сезім ұялатқандай адам тозаққа да үйренеді деген рас екен ау әйтпесе қорымды қимау қорымға бауыр басып оның суық сықтұсты бейнесі көзге ыстық көріну деген ойға оғаш құлаққа жат нәрсе Бұл қабірлердің көбісін осы қазған оған бәрі таныс кім ақымда кім лақытта жатыр өзгені ұмытса да бұл есінде тіпті қай молада жатқан марқұмның артында қалған жанашыры берем деген уәдесін жұтып ақырет парызын аттап кетті ол да жадында жүрелік кідіріп қалдық қой деді өмекей ғана сол жаққа сүйегімді деме ол сүйекші тізгінді босатып болар болмас тебінгенде өмекейдің мініскер аты ілгері қозғала берді артта мұнартып кішкентай қала жатыр тұңғыш алғаш келгенде келдің екен ау деп селдетпеген қала енді кеттің екен ау деп елең еткен жоқ белгісіз жақтан белгісіз боп келбет, белгісіз болып кетіп барады бұл жоқ болса да таңның атысы күннің батысы бір тынбайтын күйбең тіршілік тоқтап қалмайды олар мұнсыз да туып мұнсызда өмір сүріп мұнсызда дүние сала береді екі жолаушы екі күншілік жолды үш күн жүріп түс ауа бергенде ойпаңда жатқан ауыл қарасын көрді кеше түскен қырбық қар ойғырдың бәрін біркелкі ақ шаршыға орапты әрбір үйдің төбесінен шыққан түтін тым қабада оқтаудай тіп тік көтеріліп құс ұшар биіктікке жеткен соң тай қазандағы суға тамған бір тамшы қандай бірте бірте сұйылып әлеқайда ғайып боп жатыр болсаң да болсаңда, кір жуып кіндік кескен топырақ екі аттың жолдың төбеден төмен құлар шетіне кеп тоқтады Анау қараатқан тауды көрдің бе сол тау есіңде шығар баяғыда ауа көшіп барып едік қой онда сенің анаң мен әнің жатыр үйге жетіп бел шешкен құран оқимыз. Ал мына біз отырған ауыл қай ауыл, танисың ба тұңғыш жауап қатпады. Байғысау ау шынымен танымай тұрмысың бұл өзің өскен жер ғой шерәлінің ауылы. қазір олар қабантауға көшкен тандың бан Өмекей сүйекшіге қарағанда оның көзінен парлап тұрған жасты көрді қой, жылама қайғыны да қуанышты да жыламай көтеру керек міне өз туған жеріңе келдің баяғыда бір білместік өтсе өткен шығар басы жұмыр пенде емес пе мені саған үкітайдың өзі жіберіп отыр енді бәрін ұмыт құдай қаласа өз алдыңа түтін түтетіп өтем боласың әйел әпереміз бала сүйесің сонан соң шеккен азап көрген қорлық естен шығып ел қатарына қосыласың да кетесің әйел алғың келе ме өзіңнің әй жылай бермей айтсаңшы тілің байланып қалғаннан сау ма? өмекей оны сергітпек боп иығынан түртіп қалғанда тұңғыш аттан гүрс етіп құлап түсті Әй, э, өй э, э, не саған не болған ол қарғып түсіп сүйек басын көтерді сол кезде оның аларған жансыз көзін көріп жуған шүберектей боп бозбоп орнынан қалшылдай көтерілді Қуғыдай!- құай деді өмекей оның жас жуған жүзіне қарап тұрып соқыр құдай бұл байғысты аманат боп жүргенде неге алмадың диуана боп итке таланып жүргенде неге көрмедің қарақшылардың қолынан неге өлтірмедің? сүекші боп мола қазып неге алмадың? енді бұл бейшараға бір жақсылық жасайықшы дегенде қолымызды кеп жұлдың кеттің. О, опасыз жалған тұңғыштың хабары шыққанда қайтсем де жеткізем деп аттанған өмекей ауылға оның сүйегін әкелді сырқатының беті бері қарап далаға кіріп шығуға жарап қалған үкітай үмікейдің аузынан бұл сөзді естігенде не дейді деп сақалы шошаң ете түсті ол қайда қораның ішінде үкітай жайлап басып барып қамыс қораға жатқан өліктің бетін ашты Баяғы. Аманат, бала. әкесінен айнымай қаты бейшараның жүзінде реніш те жоқ қапа жоқ талықсып ұйықтап кеткен адамдай жайбарақат жатыр иманды бол пақыр жігіттерге айт алыссынбай шешесі мен інісінің қасына қабан тауға апарып жерлесін. Алысын кеп қалар деп күттіретін ағайын туысы жоқтұңғыштың сүйегін ауыл кісілері Оның өліміне ешкім жылаған жоқ. Өмірге өзі қалай тыныш келсе солай аңшыңсыз аттанды тек қабіріне топырақ ұйып болғанда күтпеген жерден үмкей ғана өкіріп жылады. Оның неге бұлай жылаған, былайғы жұрт түсінген оқыған қуат ахметжан лүпіл басып арнама жазыла отырыңыздар рахмет